Қазақ шоқтығы биік, бүкіл түркі жұртының төрі, Алаш жұртының рухани астанасы саналатын Түркістан қаласының аты төрткіл дүниеге мәшһүр екені ақиқат. Ұлы тұлғалар, бахадыр батырлардың мәңгілік мекен еткен Түркістан төңірегінде келіп, зират етушілердің саны жыл сайын артуда. Кеше осы орталықта қызметкерлер ораза ұстанған жамағатқа арнап ауызашар берді. Толығырақ келесі бейнеүзікте. Туристік кластерді одан әрі дамыту үшін облыс әкімінің бастамасымен іргелі жоба қолға алынып, нәтижесінде қасиетті мекенде биыл зиратшылар орталығы бой көтерген болатын. Кеше осы орталық қызметкерлері ауыз бекіткен қауымға құрмет көрсетіп, ауызашар берді. Ауызашарға зиярат етуге келген қала қонақтары, зиялы қауым өкілдері, ел тізгінін ұстаған азаматтар, орталық маңындағы ораза тұтқан жамағат келді. Сауапты шарада ақшам намазының азаны шақырылып, намаз оқылды. Ауызашардың сауабы жайында уағыздар айтылды. Зиярашылар орталығының ұжымы арнайы дастархан жайып, қаланың осы ардагерлер кеңесі, ақсақалдар алқасы, сол бұқаралық ақпарат құралдары, сол кісілерді шақырып арнайы ауызашар беріп отыр. Әрине ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын дейміз. Қойнауына құттырған киелі өңірге еліміздің әр түкпір-түкпірінен алыс жақын шетелдерден келетін зиярат етушілердің саны да, зерттеуші ғалымдарымыздың саны жыл артқан сайын көбейе түсуде. Есеп мәліметтеріне сүйенсек, жылына 800 мыңға тарта адам зиярат етуге келеді екен. Соның ішінде қона жататын азаматтар соңғы уақытқа дейін осындағы жеке үйлердің қызметіне жүгініп келген. Осы жағдайды ескеріп, облыс әкімі Асқар Мырзахметовтің бастамасымен туристерге арзан бағада сапалы қызмет көрсету мақсатында зиярат орталығы пайдалануға берілгенінен жұртшылық хабардар болатын. Жақсы айда, жақсы күнде мен Алматы қаласынан Түркістанға жол сапармен келіп отырмын. Түркістан қаласында менің бірінші болуым, қаланың өзі маған өте керемет ұнады, табиғаты. Бұл жерде орналасқан ескі ғимараттардың өзі, біздің қазақтың тарихында жатқан неше түрлі ата-бабаларымыздың жатқан жері болғандықтан бұл өте киелі жер, өте ыстық жел. Қазақстан үшін Түркістанның өзі Меккеден кейінгі Қазақстандағы Мекке деп айтуға болады. Менің осы Түркістандағы жол сапарымдағы алған өзіме бір үлкен ой, бұл қазақ халқының жерінде осындай Түркістан сияқты жердің болуы, ол біздің маңдайымызға біткен бақыт. Бір мезгілде 200 адамға қызмет көрсете алатын бұл мекемеде жатын орын, асхана, намазхана, мәжіліс және кино залы, кітапхана, медпункт, демалыс орындары, мал сою орны, автотұрақ алаңдары секілді зияратшыларға қажетті мүмкіндіктердің барлығы да қарастырылған. Екі қабатты ғимарат 8 блоктан тұрады. Ғимарат кесенеге жақын маңда, жаяу жүргіншілерге ыңғайлы жерде орналасқан. Сондай-ақ келушілерді діни кері ағымдардан бойын аулақ ұстау үшін ата-бабалардан келе жатқан дәстүрлі дінімізді насихаттау және зиярат ету тәртіптерін түсіндіру мақсатында арнайы дінтанушы мамандар да қызмет көрсетеді. Біздің қонақ үйімізде негізі 199 орын 4 корпустан тұрады. Әр бөлмеде барлық жағдай жасалған, қонақтарға ыңғайлы жағдай жасалған. Жалпы бізге негізі тек қана осы Қазақстанның ғана емес, шетелден, яғни Польшадан, Қытайдан, Ресейден туристер келіп жатыр. Біздің мақсатымызда осы шетелден келетін туристерді өзіміздің Түркістан қаласын таныстырумен, тағы да басқа турлармен, жүргізумен қызмет етеміз. Біздің қонақ үйде негізінен конференц залдары, халал асханамыз және намазханаларымыз бар. Зиярат етуші қонақта арналған барлық жағдай жасалған, мүмкіндіктер қарастырылған. Биылғы дін мен дәстүр жылында қонақтарға есігін айқара ашып, әрі Рамазан айында осында салихалы амалдар орындап, сауапқа ұмтылған орталық қызметкерлерінің игі бастамаларына, мінсіз қызметтеріне ауызашарға жиналған қауым өз ризашылықтарын білдірді. Олжас Тілесұлы, Фарух Абылаев, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.